егер әділетсіздік көрген сайын ашуланып кетсен, сен менің жолдасымсың. Эрнесто Че Гевара, кубалық революционер. Сәлем, қазақ елі. Бүгін біз Әміржан Қосановқа дауыс берген отандастырымызға үндеу жолдағымыз келеді. Негізі, қазақ оппозицияның бәрі шетелде жүргені бекер емес қой. Олардың шетелде жүргені қорққаннан емес, заңнан қашқаннан емес. Себебі өте оңай. Біздің билік нағыз оппозицияны түрмеге отырғызады, не өлтіріп тастайды. Сол себепті көп кісі Әміржан Қосанов ақорданың адамы деп есептеген. Ал енді ол кісінің сайлау барысындағы әрекеттерін көрейік. Кеше сайлау өткізу ережелері бұзылғанын білеміз. Мысалы, талай адам жәшікке бірнеше бюллетен тастағанда ұсталды. Сиясы оңай өшетін қаламдар байқалды. Кей учаскелерде мөлдір емес жәшіктер болды. Бақылаушыларға қайта-қайта кедергі жасалды. Бұдан басқа жүздеген заң бұзушылық байқалды. Соны өздеріңіз білесіздер. Жалпы сайлау өтірік екеніне бәріміздің көзі жетті. Ал Әміржан Қосанов бұның бәрін көріп, сайлау жалпы әділетті өтіп жатыр деп жарылайды. Оның үстіне кешегі видеосында ешкім митингке шықпасын деп шақырады. Бұл айтқан сөзі күні-түні жұмыс істеген бақылаушылардың, бұзушылыққа жол бермеген адамдардың, оған сенім білдірген миллиондаған қазақтардың беттеріне түкіргені деп есептейміз. Экзитпол шығарған алдын ала нәтиже бойынша Қасым Жомарт Тоқаев 70% дауыс алады. Жақын арада орталық комиссия Қасым Жомарт жеңді деп жариялайды. Қосанов дауыстарын ұрлағанына ешбір қарсы әрекет жасамақшы емес екен анықталып жатыр. Отандасым, сен алдандың. Бәріміз алдандық. Диктатура сайлау арқылы кетпес екені бәрімізге аян болды. Ұры диктатураны тек көтеріліп кетіру мүмкін. Сондықтан біз бар қазақты қалаларымызда өтіп жатқан наразылық шараларына қосылуға шақырамыз. Ұры билікке қарсы берген дауысынды енді алаңға шығып білдір. Дәл қазір мыңдаған қандасын сенің көмегіне мұқтаж. Бүгін үйіннен сен шықпасаң, ертең Қытай келіп сені шығарады. Лайк басып осы видеоны Қосановқа дауыс берген таныстарына тарат. Халық жинеді.